Облыс аумагында жүк көлүктөрүнүн жол апатына ушурау окуялары жийилеп кетти. Таяуда осындай окуялардын бири Шымкент-Түркістан таш жолунун боюнда орун алган. Мында цемент таситын жүк көлүгү өзге бир жүк көлүгүнө келип соотусган. Сонун салдарынан жүргүзүүчүлөрдүн бири 36 жаштагы Байыркум аулунун тургуну окуя болгон жерде көз жумду. Ал цемент таситын көлүктүн 54 жаштагы жүргүзүүчүсү оор жаракат алып, Ордабасы аудандык ооруканага жеткирилди. Hazır bu kaygılı jadayın toluk sebep saldarın yol polisiyasının mamandarı anıktap jatır. Абай полиция бөлімінің тәртіп сақшылары кісі өлтіру әрекетін тексеру үстінде. Полицейлерге 15 жасар жеткіншек хабарласып, Қайнарбұлақ саяжайында екі ер кісінің бір адамның денесін автокөлікке салып, белгісіз бағытқа алып кеткенін айтқан. Оқиға орнына жедел тергеу тобы шұғыл аттанып, екі күдіктіні қолға түсіреді. Олардың екеуі де 36 жаста болып шыққан. Сезіктілердің бірі сол күні кешке үйіне екі қарт кісі келіп, біраз бұзақылық жасағандарын айтады. Сөйтіп оларға жауап ретінде өзі де қол жұмсапты. Один раз вот сюда ударили, у него сразу здесь кровь пошла. Да, вот здесь. Второй раз? Да. А второй где стоял? Второй он там стоял. Я его не трогал, он чуть-чуть в возрасте был. Ну, он вежливый такой, в очках еще. Смог, да, его, и он тем более этот его потянул. Тәртіп сақшылары бұл қайғылы жағдай осыған дейін орын алған келеңсіздіктің жалғасы дейді. Оның баласы жәбірленушінің сезікті 1977 жылы туылған азаматтың бір әйелімен жүргенін, яғни 22 мамыр 2013 жылы әйелін сол жәбірленуші баласымен қалада кездесіп қалған екен. Сол арада ол жәбірленушінің баласын ұрып соққанын айтып, содан ертесіне өзінің үйіне баласын ұрып соққаны туралы мәселе бойынша өздерін өзара түсінбестен шешуге келгенде оны ұрып соғып, чтобы ничего не натворил, я его закрыл в подвал. До утра держали, да? До утра, утром. Я пошел в магазин, я сначала выпил бутылку водку через горло и лег спать. И когда утром я проснулся, все это увидел, что там творится у меня. И все, я потом потерял здравую мысль, разум потерял свой. Қазіргі таңда кісі өлтіру әрекетіне байланысты қылмысты іс қозғалған, тергеу амалдары жалғасуда. Кейде жол апатының орын алуына жаяу жүргіншілер де себепкер болып жатады. Мысал ретінде Жангелдин көшесінің бойында орын алған мына оқиғаны айтуға болады. Ұялы телефонмен сөйлесіп тұрған жас жігіт кенеттен жолдың қарсы бағытына жүгіре жөнеледі. Сол кезде оны келе жатқан көлік қағып кетеді. Ал мына оқиғада қария кісі жаяу жүргіншілерге арналған жолаққа жетпей, жолдан өтіп кетпек болады. Ақырында жүріп келе жатқан оны қағып кетпеу үшін жеңіл көлік кенеттен бұрылған кезде оны қарсы бағыттан келе жатқан көлік қағып кетеді. Егде кісі жарақат алған жоқ, дегенмен осы жол апатының орын алуына себепкер болған сөзсіз. Ал жүргізушілер де жаяу жүргіншілерге арналған жолаққа жақындаған кезде жылдамдықты бәсеңдетуі тиіс болатын. Қалай болғанда да жаяу жүргіншілерге жол үстінде асақ-сақ болыңыздар деп ескертеміз. Себебі сіздер де жол қозғалысының қатысушысы болып есептелесіздер.